Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Достар, бүгін мен сіздерге горох сорпаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Өте ерекше жолмен дайындалады. Менің жасаған тәсілмен жасап көріңіздер, міндетті түрде өте дәмді болып шығады. Ол үшін видеоның соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Алдымен қазанымызды, майымызды құйып, қазанымызға етімізді турап, қуырып аламыз, кейін үстіне бір пиязымызды ұсақтап, майдалап, турап, етпен бірге оны да қуырып аламыз. Енді жалпы горох сорпаның жасалу жолы әртүрлі, етті қуырмай қайнатсаңыздар да болады. Мен осылай қуырып пісіргенді жақсы көремін. Кейін жуамыз жұмсарғасын, үстіне бір ас қасық томатымызды және бір ас қасық тұзымызды саламыз. Кейін үстіне қалауыңша бұрышыңызды салып, және де жапырақ лавр жапырағын салып, жақсылап тұрып бір араластырып, қақпағын жауып, сәл бір қуырып аламыз. Сәл қуырып алғаннан кейін үстіне горохымызды салатын боламыз. Горох менде алдын ала жуып тазаланған. Негізі алдын ала бір күнге, бір түнге тіпті қойып қойсаңыздар да болады. Суға сонда сіздің горохыңыз тез пісетін болады. Мен алдын ала бір сағатқа суға қойып қойдым. Енді үстіп бір қуырып алғаннан кейін етпен бірге суымызды құйып, қақпағын жауып бір қайнатып аламыз. Бір құлдап қайнағаннан кейін отымыздың астын жайлатып қоямыз, қақпағын жауып шамамен бір сағатқа пісіретін боламыз. Достар, менің арнам ұнаса, менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бір сағаттан кейін горохымыз өзі бүршігі жаратын болады. Кейін үстіне картобымызды міндетті түрде саламыз. Картоппен салсаңыздар сорпаңыз өте дәмді болып шығады. Содан кейін қақпағын жауып, тағы да жарты сағатқа картобымыз жұмсарғанша пісіретін боламыз. Өте дәмді болып шығады бұл горох сорпа. Міндетті түрде жасап көрсеңіздер болады. Міне, менің картобым өте жұмсақ болып шыққан. Өз қалауыңызша ішіне сәбіз қоссаңыздар да болады. Және де бұл горох сорпаға осындай магидің осы горох сорпаға арналған осындай приправасы болады. Бұдан салып көрсеңіздер, горох сорпаңызға ерекше дәм алып келеді. Міндетті түрде қосып көріңіздер. Барлығын емес, бір 3-тен немесе 4-тен 1 бөлігін салып, пісуге бір 5-10 минут қалғанда салып жіберсеңіздер, керемет дәм береді. Міндетті түрде салып жасап көріңіздер. Осы рецепт бойынша отбасыңызға, балаларыңызға ұнайтынына сөзсіз сенімдімін. Осымен менің горох сорпам дайын болды. Ысылай, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте тойымды, әрі жалпы кез келген жармадан жасалған сорпалар адамның ағзасына өте жалпы пайдалы болып келеді. Міне, өте дәмді болып шыққан, жоп жұмсақ бұршақтары толықтай жарылып піскен. Ал осымен менің горох сорпам дайын. Рецепт ұнаса, менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген пайдалы рецепттер салып отыратын боламын. Колокольчик батырмасын басуды ұмытып кетпеңіздер. Сіздермен бірге болған мен Анар Елемесқызы. Ас болсын!